Бельгия мен Голландияның жетекші университетінің өкілдері Қазақстан мен Еуропадағы инновациялық білім беру үдерісін дамытуға өзара қызығушылық танытты. Еліміздің оқытушылары Еуропалық одақта өткен тәлімгерлік кезінде сондағы оқу орындарының өкілдерімен кездесіп, келіссөздер жүргізді. Әріптестер бірлескен жобаларды жүзеге асырып, білім беру саласындағы ынтымақтастықты дамыту жайлы келісті. Сапар барысында оқытушылар жоғарғы политехникалық мектепте Эйнховен технологиялық университетінде болған жаттығу дәрістеріне қатысып, жаңа ақпараттық технологиялар саласындағы Бельгиялық кәсіпорындар федерациясы мен Еуропалық телекоммуникациялық компанияларында кездесулер өткізді. Бағдарламаны ұйымдастырушылардың айтуынша, бұл сапар Қазақстан мен Еуроодақ арасында IT білім беру саласындағы екі жаққа тиімді ынтымақтастықты орнату жолындағы алғашқы қадам. Қазіргі жастар, біздің студенттер соларды үйретуіміз керек. Тек қана диплома жаңалық ашпай, оны іске асыру. Сол жағынан көп нәрсе ақпарат алдық. Олардың файлдарын алдық. Қазір университетке барып, осы 10 адам, әр қайсы өз кафедрасында студенттер жинап, солармен мастер-класс өткізіп, сөйтіп түсіндіріп, осы шетелдегі ғалымдармен байланыстарын жасатып, сөйтіп соны бақылап отырамыз ба деп отырамыз.